Қалдарыңыз қалай? Ассалаумағалейкум. Менің YouTube оқырмандарым, YouTube каналымның біраз уақыт жаңағы паролін жоғалтып алып, кіре алмай қалып, сол компьютерге жұмысым босаған компьютерге отырып бәрін жазып алып, сол қайтадан восстановить еттім. Сол жасаған жұмыстарымды түсіргелі жатырмын қазір. Мынау Nomad City деген ЖК-да ремонт жүрді. Мына потолоктар, багеттер, мынандай әдемі багеттер. Высотасы 13 сантиметр, үлкен болып көрінеді көзге. Мынау спотовый нелер жаңағы лампылар, гипсовый спот, гипсовый спот. Анау гипсокартонға потолокқа бекітіледі. Мына жерде молдинг жасалып, мына балкон. Мынау балкон ашық қой, мына жер ше, лоджия. Мына жағында котельный зона, мына жағында учебный зона. Мына жер сабақ оқиды, мына жер лампа болады, стол, мен компьютер, мына жер жұмыс жасауға болады. Мына жер в принципе жылы батарея тұрады мына жерде. Мына жерде не роспись болады, мына жерде сурет роспись жасайды. Мына жерде барельеф жасап жатыр. Барельеф жасайтын қыз бар, осында жасап жатыр. Керек ертең жасайды. Мына жерде бра болады. Яғында ештеңе болмайды. Осылай жасалды. Керемет. Проем осындай молдинг жасады. Қазір ағаштан добор қойып, обналичник қойып, олай да істеп жатыр ғой. Қазір неше түрін шығарып жатыр. Мына потолокта мынандай гипсокартон, мынандай круг жасадық. Міне дизайнердің айтуымен жасалды. Сосын мына жерге төбесіне розетка қойдық. Под люстра. Осындай розетка деп айтады. Томалақ. Полиуретан. Бірақ мен өзім полиуретан нелерден кеңес бермеймін. Гипстен жасау керек. Потому что бұл материалдардың бәрі со временем отырады. Бір жыл, 2 жылдан кейін су жазеседі, сол кезде айналасында трещина пайда болады. Краскамен көрді. Сол мына кухнясы, мына фартугы, бәрі до конца бітпей тұр. Ертең мебельдер келсе бітеді. Мына фартукты мынандай мозаика деп еді. Мозаика негізі готовый болып келеді. Негізі мозаиканың көбісі готовый болып келеді. Егер қымбат мозаика болса, готовый болып келеді. Астағы тегіс жағын төмен қаратып қойып. Аны қолдан кестік шлифовать еттік. Дұрыс шыққан сияқты ойлаймын, дұрыс шықты деп. Жерде проемный. Глубина 70 сантиметр осы жерде болады. Сосын көбіне байқайсыздар ма, кухняда 60, астында 60, үстінде 60 қалады. Сосын маңдайың постоянно шкаф ашқан есігіне тиіп жүреді. Сондықтан мына жерде естеріңізде болсын, ана глубинасын жоғарғы шкафтың 37 қылып бұлар. 37 көрдіңіздер ма? Мына жерде пенал болады. Пеналды жаңағы кухня жасайтындар жасамайды екен, отдельно жасайды. Мына жерде ТВ зона болады. ТВ зона әзір болмайды. Ақшаның несінің жоқтығына байланысты дейді. Мына жерде шкаф болады, бет под лицо, айна. Мынау однокомнатный, мына жерде проект басқа болып бұзып тастап, жаңадан жасап. Мында санузел, бір рет кафель. Мына жағы целый, мына жағы целый болғанда наполовину. Жоғар жағына дурополимерный панель жабыстырылды. Молдинг жабыстырылды, жалпақ 9,5 сантиметрлік. 10 сантиметрлік деу 9,5 екен. Сосын оған астына анандай 1 сантиметрлік не жабыстыру керек болды бізге молдинг. Соны жабыстырып жатырық. Мына жерде фреска болады, орын дайын тұр. Сол молдинг енді мына жиегі көріп тұрсыз ба, дурополимердің ашық анандай да. Соны жаман болып тұрмас үшін ана молдинг осының астына түсу керек еді ғой. Ана размерін багеттің дұрыс айтпағанның кесірінен ананы анаяққа салып жібердік. 1 сантиметр жетпей қалды. Өйткені біздер 10 сантиметр дегесін 100 миллиметр қылып лазермен атып гипсокартон сөйтіп бекітіп кеткенбіз. Енді ол барды 1 сантиметр жетпей қалды. Жетпей қалған соң амал жоқ, анаумен жаптық. Енді екінші рет заказ беріп қойды. Мынаның астына жабатын аяққа пайдаланғаннан кейін мынаның астына қайтадан келеді. 1-2 күндік сосын жабыстырамыз. Прихожкада бәрі. Мына зона разделять етеді. Мына жерде шкаф болады, ана бөліп тұрады. Мына жерде тумба болады, ключ мына қоятын. Мына жерде тоже айна болады. Мына жер краскаленген жоқ, әдейі лакпен қалдырдық, чтобы айна жабысу үшін. Гипсовый спот тоже екеуі есіктің алдына қойдық. Мына жерлердің бәрінде не болады. Лампа болады сәл висящий. Мындай уже спальныйда демалыс бөлмесінде, жатын бөлмесінде люстрасын қойып тастады. Мына жарда осындай жарды штраф етеді, осындай не қойдық.
шкапик дей ма ана дейді темір ал деп айтады, мен білмедім, ұмытып қалдым. Фреска болады тоже, арасында фреска келу керек бір екі күндіктен. Мына жерде молдинг болады, мына жерде тоже шкаф болады, и мына шкаф молдингке келіп тақалады, и мына жерде тоже стол болады, тумба андай. Әйел адамдар боянатын, анау мынауларын қоятын, сосын стол болады, ана жерде розетка. Сол плинтус 15 сантиметрлік высотасы. Әдемі көрінеді, 15 сантиметр. Мына жерде пол артвинил резинка. Резиновый пол, артвинил, анау влагостойкий деп не істейді. Бірақ мен бірінші этажға салуға бұны кеңес бермес едім. Салған күннің өзінде үйдің барлық бөлмесі толықтай теплый пол болу керек екен. Мынау резинка болғандықтан андай ызғар салқындырады екен. Мен өзім үйіме салмас едім негізі. Қолдан келсе ақшам болса ағаштан салар едім. Деревянный паркеттен. Ламинаттың өзі салған негізі. Сол осылай жүріп жатырық. Есіктер 2.30 биіктігі. Мына есік заказ бергенде проемды өлшеген кезде продавецтерге айту керек. Мына ішін артық проем немен жабады, добор заказ бердіңіз ба, 1.7 өткеннен кейін, есік заказ бергеннен кейін звондап сұрап, бәрін центтеу керек. Мыналар не қылмаған, есікті өлшеп кеткен, болды кеткен, білмейді дұрыс есікпен, бұны айналыспаған менеджер болып тұр ғой негізі. Доборка заказ бермеген, жаңа обналичник заказ берген, обналичник жабады деп айтты. Проекті бойынша 10 сантиметр деп тұр, мынаусы 7 сантиметр, мынау 13 сантиметр. Мына екі ортасын немен жабады деп айтты. Мына жерге обналичник жабылады деп айтты. Обналичниктің фаскасы 1,5 сантиметр ма сондай ақ. Сол осылай бітіп жатыр. Краскілерді негізі ақылдасып мастерлермен өлшеп берген жақсы. Өлшеп бермесеңіз мынандай болып қойып краскілер осылай босқа қалып кетеді. Ертең тағы шамалы аяқталсын, сосын тағы түсіремін. Әзірге осы.